Амансыздар, қадірмен дағайын, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мұхтагүл Тажмұханова. 16 желтоқсаннан бастап қазақстандықтар артық зейнетақы жарналарының отбасы банкіндегі депозитке аударалады. Қаражатты тұрғын үй жағдайын жақсартуға жұмсауға болады. Тағы бір жаңалық бар. Ақшаны өз мақсатына пайдалану қажет болатын кезең өзгерді. Қазір 45 жұмыс күні емес, бар болғаны 20 күнде. Депозиттегі зейнетақымен несиеге болады, несиеге тыйым салынатынын тілшіміз әңгімелейді. Соңғы кездері қазақстандықтар арасында ең көп талқыланып жатқан мәселелердің бірі зейнетақы жинақтарының артығын пайдалану. Белгілі болғандай деңгей 1 сәуірден бастап көтеріледі. Сондықтан ел тұрғындары өздерінің айтуынша кетіп бара жатқан пойыздың соңғы вагонына секіріп үлгеруге тырысуда. Тұрғындар тұрмыс жағдайын жақсарту үшін зейнетақы ақшасын отбасы банкінің депозитіне аудару мүмкіндігін көптен күтті. 16 желтоқсанда банк қызметкерлерінің айтуынша мұндай мүмкіндік пайда болды. Халықтың қызығушылығы артты, бұл көптен күткен сәт болды. Бұған дейін көптеген адамдар бұл функцияның қашан болатынын сұрады. Ал қазір біз жариялаған нәрсе, менің ойымша біз жариялаған уақытта адамдардың әлі уақыты бар. Көптеген клиенттер үшін ескі шекке сәйкес пайдалану мерзімін 1 сәуірге дейін ұзартқандықтан, сәйкесінше мұның бәрі бұрын болған толқуды жояды. Халықтың осы депозитке деген қызығушылығы артты, дейді. Отбасы банкі Қостанай филиалының бизнесті дамыту бөлімінің басшысы Әмір Ескендіров. Үстеме зейнетақыны пайдаланатын депозиттер бойынша жылына 2% мөлшерінде банктің сыйақысы және 20% мемлекеттік сыйлығақы алынады. Мұндай ақшаны мақсатты пайдалану қатаң шектелген. Бұл тұрғын үй сатып алу, ипотекалық несиені қайта қаржыландыру, үй салу, жеке құрылыс және жеке қосалқы шаруашылық үшін тұрғын үй сатып алуға ақша жұмсауға рұқсат беру жаңашылдық болды. Әрине, оларға шектеулер бар, ақша қатаң түрде бағытталған. Бұл қаражат 3 жыл ішінде пайдаланылуы тиіс. Клиент салымды толтырғаннан кейін 3 жыл ішінде тұрғын үй жағдайын жақсарту үшін біздің банктен несие алу керек. Екіншіден, бұл қаражатты жайған алуға болмайды. Яғни 3 жыл бойы пайдаланбаған болсаңыз, зейнетақы қорына қайтарылады. Депозитті жапқан болсаңыз, олар зейнетақы қорына қайтарылады, дейді. Отбасы банкі Қостанай филиалы бизнесті дамыту бөлімінің басшысы Әмір Ескендіров. Сондай ақ артық зейнетақыңызды алу немесе мұндай жарнаны туыстарыңызға аудару мүмкін болмайды. Екі жағдайда да ақша зейнетақы қорына қайтарылады. Бұл мақсатты күннің 45-тен 20 күнге дейін қысқартылуын инновацияларға жатқызуға болады. Яғни мерзім бойынша клиент платформада өтініш бергеннен кейін 5 күн ішінде зейнетақы қоры қарайды. Оған ақша аударады, немесе кейін клиентке мақсатын растауға, пайдалану мақсатын растайтын құжаттарды қоса беруге 20 күн беріледі, дейді. Отбасы банкі Қостанай филиалының бизнесті дамыту бөлімінің басшысы Әмір Ескендіров. Сондай ақ банк қызметкерлері артық зейнетақысын жібергісі келетін адамның отбасы банкінде арнайы шоты мен депозиті бар жоғын тексеру қажеттігін еске салады. Олай болмаса, толтырудың 1 қадамы оны ашу болып табылады. Қостанай облыстық мәслихатының сессиясында алдағы жылға арналған облыстық бюджет бекітілді. Мамандардың айтуынша, ол қайтадан әлеуметтік бағытты ұстанған. Мемлекет қазынасынан қаржының басым бөлігі білім, денсаулық сақтау және әлеуметтік қорғау салаларына бағытталмақ. Айта кететін жайт, 3 мектеп салу, ондаған медициналық ұйымдар мен білім беру нысандарын жөндеу жоспарланды. Жалпы 2022 жылға арналған облыстық бюджет 364 миллиард теңгеге жуықтайды. Қостанай облысының 2022 жылға арналған бюджеті 363,9 миллиард теңгені құрайды. Оның үстіне оның басым бөлігі республикалық қазынадан түсетін субвенциялары, трансферттер мен несиелерден құралатын болады. Ақша 1 кезекте еңбекақы қорына және облыстың аудандары мен қалалары бюджеттерінің шығыстарына бағытталады. Қалғандары бағыт бойынша бөлінеді. 2,16 миллиард теңге Қостанай қаласында 2 мектептің және Қарабалық ауданында орта мектептің құрылысына, шамамен 3,13 миллиард теңге жалғасып жатқан инвестициялық жобаларды аяқтауға, 911,6 миллион теңге жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеуге, сондай ақ қоса қаржыландыруға қаражат қарастырылған. Шамамен 3 миллиард теңге жаңа және іске асырылатын инвестициялық жобаларға, 1,7 миллиард теңге жылжымалы және жаңа кредиттік тұрғын үй құрылысына, 111,9 миллион теңге ауыл ел бесігі жобасы аясындағы жобаларға, дейді. Қостанай облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы басшысы Гүлбара Мұсағазина. Сонымен қатар полиция департаментіне 1,15 миллиард теңге жіберу ұсынылып отыр. Жарты миллиардқа жуық теңгеге жаңа көліктері, тағы 500 миллионға орг техника сатып алынады. Білім беру саласында Қостанайдағы Береке, Қонайық шамаудандары мен Қарабалық ауылындағы мектептердің құрылысына 2,16 миллиард теңге бөлу жоспарлануда. Тағы 2 миллиард теңге 5 нысанды күрделі жөндеуге жұмсалады. Қостанайда бұл 13-ші мектеп, дарынды балаларға арналған білім инновация мектеп интернатханасының жатақханасы, Қостанай индустриалды педагогикалық колледжінің шеберханалары, Рудный қаласындағы номер 9-шы мектеп және Ұзынкөл
аудандағы Айгулек балабақшасының ғимараты. Халық қалаулары өзге мектептердің жөндеу жұмыстарына да мүдделі. Ағымдағы жөндеумен Сарыкөл ауданда 2 мектеп, тек осы мектептер ғана бекітілді. Жалпы Гүлбара Мұсағайзаның айтуынша 14 ауданда Архалық пен Рудныйда 1,1 миллиард теңгеге 35 білім беру нысанында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Денсаулық сақтау саласына 5,8 миллиард теңге бөлінді. Архалық, Қостанай, Лисаков, Рудный қалалары мен Қашар кентіндегі облыстағы емханалар мен ауруханаларды жабдықтауға 1,5 миллиард теңге нысандарға медициналық құрал жабдықтар сатып алуға 2,9 миллиард теңге бөлінді. Денсаулық сақтау объектілеріне атап айтқанда Амангелді, Алтынсарин, Қамысты, Қарабалық, Қостанай, Мингар аудандары мен Қостанай қаласында 2 күрделі және 10 ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізуге 956,2 миллион теңге, 21-лік мамандандырылған медициналық көлік сатып алуға 150 миллион теңге дейді. Қостанай облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы басшысы Гүлбара Мұсағазина. Қамысты ауданынан сайланған депутат аудандық аурухананың жөндеу жұмыстарын жалғастыруға ақша табылама деп алаңдаулы. Спорт саласына келсек, мысалы, Қостанайдағы спорт сарайын жекпе-жек сарайы қылып күрделі жөндеуден өткізуге 388 миллион теңге қарастырылған. Қалалар мен ауылдарда 92 миллион теңгеге 5 хоккей кортын орнату және 2 спорт мектебіне ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарлануда. Сондай-ақ аутизмге шалдыққан және белсенді қартайуға шалдыққан балаларға арналған орталықтардың жобалық сметалық құжаттамасын дайындауға да қаржы бөлінген. Депутаттар жаңа бюджетті бір ауыздан қабылдады. Қостанай облыстық ауруханасына урологиялық ауруларға лапароскопиялық ота жасауға арналған жаңа қондырғылар келді. Облыстық бюджеттен 112 миллион теңге бөлінді. Бүгіннің өзінде алғашқы емделушілерге эндовидео операциялар жасалады. Бұрын мұндай операция жасалған аппарат жарты жыл бұрын істен шықты. Бұл дәрігерлерге де науқастарға да қиындықтар туғызған болатын. Қостанай облыстық ауруханасында урологиялық ауруларға лапароскопиялық оталарды қайтадан жасауға болады. Бұл құрылғының көмегімен бүгінде алғашқы емделушілер оларды кесусіз қабылдады. Эндовидеохирургия мұндай науқастардың оңалту мерзімін 10 күннен 5-6 күнге дейін қысқартуы мүмкін. Олар бұрын жұмыс істеген құрылғы жарты жыл бұрын істен шыққаны. 6 айдың ішінде бұл құрылғы орнында тұрып қолсыз қалды. Шындығында біз мұны күттік, өте күттік. Біз өз халқымызға, науқастарымызға оларды ешқайда жібермей көмектесе алатынымызға өте қуаныштымыз. Біздің клиникамыз өте қуатты болғандықтан, біз бұл клиниканы естідік және бұл операцияларды күн сайын жасауымыз керек дейді. Қостанай облыстық ауруханасының урологиялық бөлімшесінің аға ординаторы Сәуле Меңдіқұлова. Енді несеп тас ауруы мен қуық асты безінің гиперплазиясына шалдыққан науқастарға жаңа аппарат арқылы жоспарлы да шұғыл түрде де ота жасалатын болады. Дәрігерлердің біліктілігі жоғары, сондықтан олар Қостанай облысында мүмкіндігінше көп пациенттер жоғары технологиялық медициналық көмек алатындай операция жасауға тырысады. Олар үлкен сұранысқа ие. Біздің бөлімшеге жыл сайын мыңға жуық урологиялық науқастар келеді. Олардың 3-тен 2-ге жуығы несеп тас ауруымен және қуық асты безінің гиперплазиясымен ауыратын науқастар. Яғни біз осы жабдықтың көмегімен жоғары технологиялық көмек көрсете алатын пациенттер санаты дейді. Қостанай облыстық ауруханасының урологиялық бөлімшесінің меңгерушісі Сергей Белоусов. 112 миллион теңгені құрайтын қаржы облыстық бюджеттен урология бөліміне жаңа эндоскопиялық құрал жабдықтар алуға бөлінгені. Бір емес, бірнеше рет әкімнің медицинаға жауапты орынбасарының қатысуымен үйлестіру кеңесі өтті. Денсаулық сақтау басқармасы сол немесе басқа жабдықтың қажеттілігі туралы осы сұрақтарды көтереді. Біз бұл мәселелерді әрине көтереміз, одан әрі дамытуымыз керек дейді. Қостанай облыстық ауруханасының бас дәрігері Юрий Моисеев. Жабдықтарды жаңғырту үнемі жүргізіліп тұру керек дейді Юрий Моисеев. Кез келген сала сияқты медицинада дамып келеді. Кетпеу үшін білікті кадрларда тиісті техника да керек. Өзге де ақпараттар жөнінде. Қостанай балабақшаларында бос орындар пайда болды. Орындар саны 755-ке жетті. Шенеуніктер бұл жағдайдың бірнеше себебін айтады. Олардың айтуынша, ата-аналар пандемияға байланысты балаларын үйде қалдыруды шешкен немесе мектепке дейінгі мекемеге электронды кезекке өтініш беретін арнайы сайтты меңгере алмаған. Мұның себебін тілшіміз анықтауға тырысты. Қостанайлықтар балабақшадағы бос орындарды алуға асықпауда, бұл туралы білім басқармасында айтылды. Қазірдің өзінде олардың 755-і болса, 190-ы мемлекеттік балабақшаларда, 500-ден астамы жекеменшік балабақшаларда. Ата-аналар бұл орындарды Индиго веб-сайты арқылы алады. Мұнда кезекке қою және тіркеу қызметтері көрсетіледі. Мұнда сіз мектепке дейінгі мекемелердің тізімін және олардың орналасқан жерін таба аласыз. Дегенмен орындар тегін қалады. Білім саласының қызметкерлері бұл жағдайдың бірнеше себебін айтады. Пандемия
жағдайға байланысты бос орындар бар. Олар балаларын балабақшаға беруге қорқады. Сонда яғы осындай мәселе бар. Барлық атанылар индиго жүйесін электронды балабақшаны анықтай алмады. Біз электронды балабақшаның жұмысы туралы ақпаратты бөлімге орналастырамыз, дейді. Қостанай қалалық білім бөлімінің басшысы Лидия Бугатаева. Сонда яғы Лидия Бугатаеваның айтуынша, атаналардың бақшалардың орналасуына бос орындар барына көңілі толмайтын шығар. Бұл КСК ауданының көп бөлігінде 7-ші шағын ауданда және әскери қалашықта. Ал өтініш берушілердің негізгі желісін балабақша жоқ юбилейні және аэропорт аудандарының балалары құрайды. Сонымен қатар ең танымал емес жас топтарындағы балалар орындары тегін болып саналады. Бос орындардың болуы бұл түрлі жастағы топтар 2, 3, 4, 5, 5, 6 әдетте кезек 2-ден 3 жасқа дейінгі балаларда тұрады. Олардың топтары толық болған. Ал бізде кезек 2 жылдық 436 және 253 бала, дейді Қостанай қалалық білім бөлімінің басшысы Лидия Бугатаева. Сондай-ақ Қостанай қаласының білім басқармасында Индиго сайтында тіркелген ата-аналарға жеке кабинетіне кіріп, өтінішті кезекке қайтару түймесін басу ұсынылады. Өйткені тоқтау тізімінде екеніңіз белгілі болуы мүмкін. Қандай да бір себептермен орынға мұқтаждығын растамағандар да бар. Қамысты аудан орталығындағы полиция бөлімінде жаңа көлік пайда болды. Қаражат облыстық бюджеттен бөлінді. Онда екі қызметкер жұмыс істейтін болады. Учаскелік инспекторлардың бақылауындағы аумақ аз емес. Бұл бүкіл Қамысты ауылдық округі, соның ішінде бірнеше ауылда бар. Келесі жылы полицейлер автопарктерін толықтыруды көздеп отыр. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында Қамысты аудандық полиция бөлімі бұрынғыдан да ұтқыр бола түсті. Жергілікті атқарушы органдар мен құқық қорғау органдарының өзара іс-қимылының арқасында жергілікті тәртіп сақшылары Jack S3 маркалы жаңа автокөлікке ие болды. Бүгін біз аудандық ішкі істер бөлімінің материалдық базасын нығайтып жатырмыз. Сіздердің қатысуларыңызға Қамысты ауылдық округіне қызмет көрсететін учаскелік полиция инспекторымызға Салихов Қасанбекке аудандық бюджет есебінен сатып алынған жаңа автокөліктің кілтін салтанатты түрде тапсыруға рұқсат етіңіздер, дейді Қамысты ауданының әкімі Ғазизбек Мұхамбетов. Құқық қорғау органдары өкілдерінің айтуынша, мұндай көлікке деген қажеттілік әлдеқашан бар. Біздің автотұрақ қазірдің өзінде ескірген көліктер кезең-кезеңмен сатып алынды. Бірақ биыл бізде жаңа көліктер толықтырылды. Бұл біріншіден. Оған аудан орталығы Қамысты ауылына қызмет көрсететін учаскелік полиция инспекторларының екі қызметкері қызмет көрсетеді, дейді Қамысты аудандық полиция бөлімінің басшысы Ерлан Мусин. Бұл автокөлікті сатып алу жергілікті әкімдіктің Қамысты аудандық полиция бөлімін қолдау мақсатындағы мақсатты бағдарламасы болып табылады. Оның учаскесіне учаскелік инспекторлардың бақылауындағы аумақ аз емес. Қамысты ауылдық округі, Қамысты ауылды қазір ұлғайды. Енді бізден бірге Маяк, сосын Богдановка және Фрунзе. Фрунзе бізде бөлек ауыл, сондықтан бір көлік қажет болды, дейді Қамысты ауылдық округінің учаскелік полиция инспекторы Қасанбек Салихов. Бұл сатып алу біріншіден полиция қызметкерлерінің ұтқырлығы мен тиімділігін арттырады. Ал заң үстемдігі тиісті деңгейде сақталады деп ойлаймын. Мемлекет басшысының сенімі ішкі істер министрлігі, ішкі істер министрлері облыс әкімінің қолдауымен. Осы орайда қолдау көрсетіп жатқандар үшін алғысымды білдіремін. Қаражат, қызметтік автокөліктер, көліктер бөлініп жатыр. Өте қуаныштымыз, дейді Нұр Отан партиясының Қамысты аудандық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Данат Серікбаев. Сонымен қатар полиция бөлімі басшысының айтуынша, ауылдық учаскелік инспекторларды қолдау аясында 2022 жылы көлік паркін толықтыруда жоспарлануда. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.